Криштиану Роналду. Толғаты Криштиану Роналду, Дус Сантос Авейру, лақабаты Рони, Криро, Кэр, Кэр жеті, туылған күні 5 ақпан 1985 жылы, Функсал Мадейра, Португалия елінде, азаматтығы Португалия, бойы 186, салмағы 84, позициясы шабуылшы, клубы Реал Мадрид, нөмір 7, Криштиану Роналду, Дус Сантос. Криштиану Роналду атымен танылған португалиялық футболшы. Португалия құрама командасында капитан ретінде және Реал Мадрид клубында жартылай қорғаушы, шабуылшы ретінде өнер көрсетеді. Манчестер Юнайтед клубынан Реал Мадридке өту үшін 83 миллион артық фунт стерлинг төленгенде футбол тарихына ең қымбат футболшы атанған еді. Одан тысқары келісімшарт бойынша Реал Мадрид клубы Роналду жылына 12 миллион жалақы төлейді. 2010 жылы Жозе Моуриньо: «Мен ең үздік жаттықтырушылардың бірімін, ал Роналду әлемнің ең мықты футболшысы». 2012 жылы Диего Марадона Роналдуны әлемдегі ең мықты футболшы деп атады. Роналду 2004 жылы футболдан Европа чемпионатының ең үздік жас ойыншысы деп атанған. 2006-2007 ағылшын Премьер Лигасының маусымында маусымның ең үздік футболшысы жас ойыншы атанды. 2007-2008 және 2008-2009 ең үздік ойыншы атанса, 2006-2007 маусымында Манчестер Юнайтедпен бірге Чемпиондар Лигасының жартылай финалға дейін жетті, ал келесі маусымның финалында Лондон Челсиді жеңді. 2008 және 2011 жылдар алтын бузының иегері. 2008 жылы клубтық Еуропа футболында УЕФА версиясында ең үздік футболшы және Чемпиондар Лигасының ең үздік ойыншы ретінде атанды. Алтын допты Еуропаның ең үздік футбол ретінде және жылдың FIFA ойыншысы әлемнің ең үздік футболшы ретінде жүлдегер атанды. Криштиану Мария Долорес Дус Сантос Авейру және Жозе Дениш Авейру отбасында дүниеге келген. Ол отбасының 4-ші баласы, ең үлкен ағасы Угу, екі әпкесі Элма және Лилиана Катя. Лилиана Катя әнші, Португалияда Роналду деген сахналық атымен өнер көрсетеді. Клубтық карьерасында Роналдудың жас кезінде сүйікті командасы Бенфика болған. 8 жасында әкесі жұмыс істеген Андреин Әуесқой командасында ойнаған. 1955 жылы Криштиану жергілікті Национал клубымен келісімге қол қояды. Националдағы жеңімпаз компаниясынан кейін Спортингке 3 күндік тексеруге атанып, нәтижесінде Лиссабондық клубпен келісімге келеді. Спорт 1997 жылы Роналду Спортинг жастар академиясына түседі. Ол бір маусым ішінде клубтың барлық құрамасына ойнаған. Бірінші футболшы болды. 16-17-18 жасқа дейін резервтік команда және негізгі команда сатысына ойнаған. 2001 жылдың 15 тамызында Спортинг негізгі командасы үшін дебютін Лиссабондық Атлетико клубы қарсында ойнайды. Екінші ауысымда алаңға шығып гол соғуға үлгереді. Осы кезде Португалия жастар құрамасы сатысында 17 жасқа толмағандар футболистер үшін Европа чемпионатына қатысады. 16 жастағы Роналду талантын байқаған алғашқы адамдардың бірі Ливерпуль футбол клубы бас бапкер Жерар Улье болды. Бірақ мессасайттар Роналдуны тым жас деп санап, өзінің техникасын жақсартуға уақыт қажет деп есептеп келісімге қол қоймайды. Алайда 2003 жылдың жазында оны Манчестер Юнайтед бапкер сэр Алекс Фергюсон Лиссабондағы Жозе Альвальдо стадионы ашылу салтанаты құрметіне өткен ойыннан кейін байқайды. Спортинг 3-1 Манчестер Юнайтедті ұтады. Роналду ойыны манкундиандықтарын таңғалдырып, олар бапкерді португалдықтар сатып алуға көндіреді. Криштиану Роналду